или просто Халев Берега там разными стилями, там, может, песню могу Кельчакова, на стихи Кельчакова спеть, или что-нибудь еще, это будет недолго, ну там минут 10, может 15. Или же Алтунумах. Но это уже будет, это будет не меньше минут 50, наверное. Выдержите? Молчат. Согласен. Все охота я. Все. Не, Ну, то- разными стилями тоже будет. И то, и другое. Нет, пели же там, вот Женя пел там разными, хайпельтеры называют, там нижним стилем, верхним, там туда-сюда. Ну, вот. Или же Алтунумах, вот именно, вот, я Петра Васильевича Куйбышекова спою, Айдовый. А? На махе. Да, конечно. Намах. Да, это именно здесь. Это для Чатхана, не для... Ушел, что ли, уже? Я здесь. Зых это святой по-нашему. Вот я говорю. Зых. Зых отговорим, да, мы. Священный конь. Зых щир, священная земля. Зых кюль. Священный озеро. Петр Васильевич Кульбежеков, он был моложе Кадышева на 25 лет. Козылец, да. Вот. Наверное, Жил, ушел, да? ушел он из жизни в 66 году, он был раньше ушел. Семен Прокофьев в 75-м, да, ушел, не помните? В 75-м, по-моему, ушел. Вот. Ну, Семен Прокофьевич его сильно уважал, Курбежекова Петра Васильевича. Даже он специально ходил к нему, когда Петр Васильевич сказывал эпос, он слушал его. Потом, когда Петр Васильевич ушел, Семен Прокофьевич даже продолжал исполнять, который слышал от него. Вот. Но ты не знаешь, что Курбежеков эти придумал эпосы? Нет. Он, Петр Васильевич слышал там от других хайджи, там, Балахчина, там, Харам Атпай, да. Потом он этого Саролах Körbe, он слышал эти эпосы, учился у них там и так далее. И поэтому также, кстати, наш хайджи знаменитый с юга, да, вот, Апанис Бурнаков, его очень сильно уважал Петра Васильевича Кульбежекова. Отсюда он здесь, в соседней деревне жил. Отсюда, да, с Саналых, то есть на лыжах, через город туда, вот в Орджоникидзевский район, на Аал Устинкино. Он ездил туда зимой, и там, короче, вот он слушал Петра Васильевича. Они сильно дружили с ним, там, очень сильно дружили. И Апанис Бурнаков, да, Апанис Семенович, он очень отзывался о нем. Ну, он рано умер, просто в 66 году умер он там и так далее. Он исполнял, ну, в общем, Кипчок, Тарьял, Танумахтар, в общем, получается 107 штук, ну, наверное, эпизодов все-таки. Если брать один эпос, это примерно получается там 8, да, там 10 тысяч строк, ну 12 тысяч строк, да, то он где-то сдал 107 эпизодов. Примерно очень много. Его уважали, ну он, наверное, самый сложный и по игре на Чатхане, по исполнению и по как бы вообще по манере Петр Васильевич. Конечно же, многое мне пришлось сохранить именно в кызыльском варианте, кызыльские слова, которые там есть. Иначе, когда их начинают переделывать на сагайский, они сильно теряют, ну, будем говорить, там, в духе теряются. Поэтому я оставил, многие слова оставил кызыльские. Там, ну, некоторые адаптировал, чтобы хотя бы там, ну, качество сагайцы понимали немножко. Айдолой это, ну, наверное, один, я очень долго выбирал, какой из них сделать, там, Алтанары, Алтанчус, там, да, Айдолой, там,
другие я там рассматривал там. И в итоге я пришел к Айдоле, потому что Айдолы он слышал непосредственно от Хараматпая Балахчина, а Хараматпай слышал ее непосредственно от Саролаха Кюрбя, это дедушка Петра Васильевича, в 1905 году, короче, и он по структуре очень древний получается. Айдол переводится как потомок лунных людей. У нас по хакасской традиции считается, что хакасы пришли из созвездия Ориона, спустились сначала Солбан, это Венера, да? Солбан. Солбан, Венера, а потом с Венеры построили Луну перед Землей. И с Луны уже этот Сартакпай, который, да, там покровитель, там, который строил Землю, он сел и смотрит на Землю, она вся покрытая водой. Это Харанамах, это миф, как бы это начинается. Он берет слева, вырывает волосок и справа вырывает. Соединяет их и дует в сторону Земли с Луны. Дует, и они превращаются в две утки, короче, Ульген и Эрлик. И они летят на Землю, где одна вода, садятся и начинают доставать оттуда землю. И вот так вот строить как бы землю там. Потом уже на молнии спустились уже люди на эту уже землю построенную ими. И потом Сартакпай сам спускается и начинает вот этими эликсалаларден, да, этими пальцами реки прорисовывать там и так далее, и так далее. Вот такая как бы миф. Поэтому вот Айдола это потомок лунных людей, один из самых, наверное, древних хакасских эпосов по своей структуре и по всей этой вот Сибден говорил, что типа я вышел, сказал, типа минался, да, не совсем так. Просто мы в 90-е годы блуждали, поэтому мы всегда думали, то нам буддизм надо, то нам там западная философия, там, да, там, то конфуцианство, то там чан-буддизм, то там что-то еще там придумывает, там, философию Канта, Гегеля, там, на всех ориентировались. У меня мысль была одна, что не надо ни на кого глядеть, не надо смотреть никому в спину. Потому что даже если мы догоним, то мы все равно упремся в спину. Вот. А нужно быть похожими на наших вот, первых предков, первого Алхтора. Мы должны у них учиться и быть похожими на них, и держаться, как они, и стремиться быть полезными, как они в этой жизни, там, и так далее. Ну, смысл был такой, но он проще сказал, типа, я богатырь, я, короче, круче всех, да. Айшар Хамдейди булган мин килгим мен Айшар. Вот. Те, айдолы. Олуг жастығы ағылыр, ежелер, қарынды спежелерім, зөбі жоқ тұңмаларым, жарыдың артырыға шеттіріп берерге, қай жыл көрбе пөдірау, ысқын айдол екен ақтың мақтың өзі. Арғының жатқанымны сарнат берейім, көксімнің сықын үнімні қайыл тартып көглет берейім. Истік жылер бар болса, ефти тапти одырып, исніңдің напалыңа. Үз құлақтығы шарық көгет, ұлық жазыда керіліп сүйліп бойлап келедідір. Зөбі жоқ айдолы ұлық жазды көріп келедірзі. Аттарғызы піл, арамағыштық сынды тұршады отсын деді.
Ернің гүлік айдолай арқы сағы сағын қарақ тұрып ысқын. Озағы сағы сағынды, ақшазы құбәсіліс түс барып ысқын жадыр. Біріне бала қарақ көріп таппан, екі құлақап біріне іспен. Шөрімдерге тұрғанында қайда қанат табызы қалып, құрғын көзі көлеміскен. Қарақтап көртап айдолай қан тигірінің барының, қарғанатты қара көрің ат ұлап солап сеп келедір. Қанат базының шалын жастап, құрғын көзінің қыбын толып шейлі біскін. Ақтон зүрмазарға шайлы парысылы қыттың жақызы қанчашчақ, ұрын ұрылып, көгін көгіліп келедір. Әлің сүрмезен шейіп бары басқын құстың көлігі қанчашақ. Әзіргі ғаулы аттың ол бұ, сол бұ, сағырсыны сабыл келедір амды. Маразында қанатты қара көрің ат жапсыра ұшып келедір. Айдолайды көріп күнің шердің сиіпскін. Кі қаныдың шымғын ызып, ұйлап, солап, сиіп келіп, қырында таплығыны түскен жадыр. Izin mezhebi жоқ айдолай, minді бөпөгімі жоқ айдолай. Аттар қызы піл, арамағыштық сынды, тұршады отсын елі.
соғылайды ой көчесін шоғыл қабырғаның қайып берім айдолай тұзының дұрып берім қашқажында болса қабырғамның қайғызың тіп қарық пүлінің қылшыңнап көрін көрбесің дейдір тұзымның тұрыс қызыңды пайдолай қылшыңнап көрін көрбесің адай жағылың жоғыл айдолай әтчейдің шоғыл деді Эжім бұбымның жеріне сығып тоқшылас бардым дедір. Эжім бұбымның жеріне шет жүрт келем. Айжарқының жеріне парымай долай. Айжарқының жерінде ай алтында ақтонат, күн алтында жетонат жылыс барған дедір. Қабырғаны қайы берім, тұзының тұрып берербін дедір бары. Қыстың күлігі қанчашы, қарец-ар шүліг, переці шіл жүліг. Тоқсылы сұнны қарғанатты қара күріңадын, жарбығын шайқа бысқан, жазы бұдына қамжыға қан. Халықтып болбин қара күріңат, аддай желеп одырып, сағының қағын, қанатқа ағынып, тигір барына көдіріліп барадырамды. Солып, ұлық жел ұлып келедір. Қанат базының шалын жастап, құрғын дөзінің қыбын толып шейлі біскен. Ұрықы жерде ұлып солып шешчері біскен құстың күлігі қанжашы. Айдолы ажырғын, айдолы пұзырғын ұбысқан тарынып түскен. Қынған етіп бары бісті құстың жақсысы. Oh
бысқан айдолай, шар бұғының жайқа бысқан, жазы пұдына қамжыға қартығы құсты қалы бысқан, хан керетті шасты бысқан, тоқ сұлы сұны жарық көгіт, тағдың таға атастып, сының сынға сылы бысқан жады. Шүлек сип келедір, шережілеп басқа жерге түзіп, соғдың басқа суға сабылып бары бысқан, шабыстағылар ұрынды шарық көгіт, шабойды забасып келедір. Шапсағыстың бастары ақтың желене шайқыңызып қалшатқандық, пөзік тағылар ұрынды шарық көгіт, келбейді зүбарт келедір, пөзік ағыштың бастары мұндылызып қалшатқандық ақтың зонда. Жерден ноаз алып, қарақтап көрт тапқан айдолы, қайда шырқыры, тигір көзі, шырбезігі шарықсын көрінчедірдір. Аттырғызы шырарғызы қарасын ұрынған, нандыр ойлат кел жөрін ақтың ақсын тоқтат арқызарын қарап көрттірзім. Қарағы түн болфырған жадырмынды. Аштубын, тұлығызын аш көгін, зөбі жоқ мал жол, бөгім ерсен шұтып барған жарық талай қасты да шарқсының алтында. Айдың қарағы болып, алтын шылты саналып бары бысқан, түн қарағы болып, түбен шылты скөпсік бары бысқан жадыр. Қадырғын мал қалын чоқ-шоға түс барған қал-қалбат жоғыны, олы қойға сабыл бары бысқан зін жадырамды. Ау
Oldu göreyince örebeskin, birine bağını bilben, birine bağını görben, ağlarızının görüp, ağlar alıp giledir amdı. On nafsına koluk eyletseniydi, ağlar teze kol şirden, şirden müşberine sığıp atkan giydi, kabına tıban dorşadın, atka şiddalı şeşmesi varı. Anın tuzuna şidip beskende giydi, izin kazılı bolıskan. Omra xabat bastolumna xaba xayna yaksızı, eylen nefsıgıp tapsadızkan. Erken maqtın dasper eylendir Uluğalға арылап келеткенде ал ортады жерде үз пәрімні сыға ботқанын ақпайзың тұршады. Аның тұзына шидіп ертіп отқанды, әзігі азлы бұсқын. Омыры қапат бұстылының абақы яқсыз келген арызылы. Әктер кәм алтын тас, айланзар бәр, бұрылзар пертіп тапсап тұрды. Қажында бұл жерде пұлбан айдолай кізі танып тұрған. Қайди пұлар аттың ақсын бұры тартып, үй бірліп жүрсіқыннаны көрі. Апақайның жақсызы ақторға ебге кіріп арабысқананды. Ат балға жаңы асылы істегейді, ал ешпей қадын қасабысқан. Аға кепке хайған көр келді дейді, алды балда бір балан. Ойды тұспағын шатып жатады. Байырсы хан қолып шекізді дейді, алтын шардан дақтымыз хан. Азы соғын ол тұрғызып дейді, пейленне бебіріп тұрған. Езінді сөзген айдалай жүр. Ат балғабзар қазабдар азыр бастығы тал шешпезі бар. Ағының ғырина шидегел ол аттың түзір. Қарықырадың қазабзы пақибге айланып кірір басып тұр. Кіркілзі қырадыр бір ола қиып ортыды жерде ойды түспеген жадыр. Баяғы ысқан ешігізі алтын қосы шардан дартты боқ, астамақты тұрғызып айланып тұрады. Ерінің гүлігі қояқ кейбін жаядасты, безен залып, безен тұр, минді залып, минделес тұр. Езін оқ минде жән абақайның гүлігі, үз шастызы болар оғылық тұры сегіріп. Езін әк минде қабағызы алтын тастып қолтыды бысқан. Абақайның жақсызы анда тапса бысқан. Еркім кенжем алтын тас ертіп подыр, ас жерге сұғы жерге жедір. Айланы барып алтын тас, алтын қоқты шарданға әдіні біскен. Аспаз ашып, сұғыбады сұғы жеп алтын тас тұрылып тұрыдыр. Менің ады бандықтан шатқан сірерген бұлпардар тейді. Адыр тоқтатып тапса басқан абақайның көлігі аның тұрғынып. Алы тұрсы қара қалып келген, алы сара ұрып зіп үлік тұрып аған. Еркем кенже май дол етіп тапсап тұрдыр. Шақсы бозың жабылға, әмә құбызы бағызың. Кізілер танып тұрғанда айдолай тұрғынған, сілігініп, сын бозына кірген, аның айлынып қол тұтқын, абақай жақса үшасты олақан.
Meni danıp bilse alganda hayda şeyde şiirlikbin, hayda suda suğulubin, no şahsının balaları sürüp durdur ayda olay. Abakayının gülü kandan dandırgın. Erkemgen jamaydı olay deydir. Mının mındar şurtubuz şirhırı ozağında pışak bizi timirsinin altında, tеңіз талай суғының ғазында, тимірғаның аббақайы тибін арық бодырбын дейдір. Бодырған үш жас туды болар, оғылы, хат кәдірбәс тимірханы тоғылым дейдірзін. Еркімген жамайды олай, жаңа қөлің арық, менің қадасқын бейжен болған, екі бейженің балалары пөлелердер дейдір. Туғанызы түкерізі қайды түкершерізір. Еден дат көдір біз темір қаннат толы. Қайтар, алығатқа түзі бізгі. Долай абам, күнөрткі күнде кеген мозы көппемінің жүреген жарашық дейдірдім. Көзік шабалғайымы құбызы пағызың, алағатқында сұрық тұрыдар темірғана толы. Шеркелерін тозып тоқарып барғанда тіп тапсабысқан абақайның көлігі. Бір зілер шоғым бар, тыңнап балаңар, үш жас туды болар олық. Айдолайны шағыз тұзының қожақтап, сергек істеп тұрадарлар. Айдолы еркімнің арғы сүні зөпірлі, алтын тас, арызылы жарықтана еркімнің арғы сүні зөпірік. Алтын жағылы көміс қанатты кебін кезебесі аны тұдар неме шоғыл дейдірім. Арғызылы жарықтана еркім арға сүні түс барбызын табырық сығып барыңар, тіп-тапсып тұрыдыр тебен арғы. Өкейір жақсы тимненіп, сүмненіп сақаның сық шөрі бескенер. Абақайның күлігі қапсылығы бізкін ақпайзың ебіні алтын аршыл етіп зәбіне сұғылысқан. Бас келіп азыр талпыл шешпіні әдіпскенді алтын жүстік болып барған салазына сұғылысқан. Айланып жарыққа көттісін бозына кейірген. Ауларылып сұлып келедір тебен арыға бақайның күлігі.
майдолайыны келерін бұл жерге келге біз дейдір. Ай жарық туған жерінде үз қона сақтады біз. Ханың бегінің ебіне сірір кірір бодырзар, шарықтана еркемен мен бодым кірір бодырбын дейдір. Ары жон ден асты, көрің әріспеші болыңар, тапсап тұрадар жебен ары. Өкейір жақсы, ханың бегінің ебге жеткенді. Жарық көгі адын аттар арызына кейіріп қази тұтқан айдол. Тебен арыға бақайның көлігі ақторғы ебге кіріп ары басқаннанды. Амды икі ер көлік, еркен алтап көрттір залыр. Исіктің одырған алып, төрге жет барған, төрдің одырған алып, иске жет бағын. Изен мендетіп тапсапсқанды, прай алып, изен ұстыр, барша көлік менделес тұр. Хан көз ай жарқын, олу сөл қотық шардан алынында алтын сіреді одырған, екі жақсыны көріп, аңды тапсабысқан. Орын кеген алып ташылы саудырың ор. Соның кеген көліктерге құндақ салың ор. Орын келген алыптыр, шүлі заводың артидір, сон келген көліктерге қоңнақ салыңар. Олу сөл қостық жардынның естінді қоңнақ салып басқандар, екі жақсыны одыртып, барлып сыйлы басқандар. Ары жын асты өліп жеткен шайзың кізі, алын тұрсықтың, алы сара орыбызы шетерген екі жақса іспеші бұладырлар. Хан кізі оларыны көріп, анда қатап тапса басқан. Шебістің пұшы ұсқының шоның жоқтазарға тілің телік бұлар дедір хан кезі. Айдолып алып көдірі біскен. Алы зараның түбілі құбыры түскен. Аның айланып тұрғызып ертерінің болы біскен. Екінші шәзің тұрғынған. Аның ауыстың ауып кезі. Менің көдірі бізік дейдір. Сақымны шіптім. Қайтарамда тасып тұрдырын айдолы. Екінші алып сұлы бодырын. Екі болжыңды жаңдар алынынды, төлеп ішіпсі, кер жақсы, қашқа жын болса, төлелеп шыта боқшадарыздың дейдір. Айдолы екіншіздің төдірі бәкіскен жадыр, түбілі құбыры түскен. Аның айланып тұрғызып, қаттып бертерінің болы басқан. Уламоқ сорық жайзың кізі тұрғынғын, ұрын-ұрлып көгін көгіліп, қайын жайын түссін. Оң қолын көдіріп бұлғып барадыр, білегінің қайтар қаттық бастық тобырық салбыңнап тұр. Оң етсі нағының сап, сол етсі тегейінің теп тұрадыр тобыр жақпазы. Қарызекан едіп шайзың кізі, таңы қосқыз, үсалалық айызының, нағының, тегейінің тоушылыды сап тұрадыр, базы, қоңғадан жылы қоғдырап тұрадыр. Салбақтап шайбаңна пайдолайдың алында тұрағынған, шебек құр-құрлан салған, әкі біләгін шықсан салған. Алыпсы алып көземенен қада жейдір. Соқамды әкені шүстім, қайтарымда. Нандыр тұрадар айдолай. Олардың алыпсы көзім. Менің көдірі бәссің ме? Сақылыр ескі сағызым, біріне кені қомаймас жейдір. Алай менің шескін чайзың ме? Шоқ жейдір айдолай. Шитеріңер, зібізім жейдірді.
Ayzan kögen Болжаңды жаңнар, олыға алыпсың ер жақсы, ешепсті кередімні. Олыға алыптыр орынысы тапсастық болжаңды жаңнар, кәшағыны ешепскізің тапсастыр болбазын, үзінже шарша боларық, ешепсті дедірзі. Оғатын тілеп жеткен ерінді айдолы үзін жүзін көдіріп өскен жадыр, түбілі қобара түскен, анаң айланып тұрғызып, қатты пиртерінің бала басқан. Ат көдірібіз темір қанат толық, бүріне ішігі қынмағын. Айдолы аспазын асшып, собазын соғы ішіп оңдап сынап отыр. Анын көртірзі, бас-бастықтың базының паспараның тұзының отық шадыр алып кізі. Шалазы, пөс қатмынды салғын, шағызы шақсы кеп-кеті салғын ай жарқынға, тоқсылысының құсқынан қара-қара аттыға алып құсқын. Аны қосып келген тоқсылысының өз ұлығлық ақсар аттық өзім ұлыт, үзітқан оғылы, өзім ұлаттың озағында отық шадыр, тоқсылысының шылтты шоқараттық шылбазын мұлаттып алып кізі алышылан тәрізі қояқ кеп-кет сағын. Күнік жақсы алыптыр, қарақа ілінген біріне алып шоғыл жадыр. Иск нағында одыр шадыр, пазында шымжып алыр шашы жоқ. Ат көдірбіз қызыл қоқтас алып кізі, шерде отыр шадыр. Тақты да одырғын алыптырдың салалы шапсы отыр шадыр. Қайтар, темір жаркеге сағын. Ше, анаңандар арожын насты шебескен айдолы. Ай жарқаннан да сұрғылып одыр. Жеді шірлігізің, қайды суда сұлығызың, адыңы жәнген боғын ады солың нау жақсы. Айдолы одырғынның андын андырғын. Жер ағылдың шатқылған жедір, инем шүті естіңірік шелі қалды. Арғылық ақсының алтының мін, ағы бысқын ақталай соғының ғазының мін жедір. Алты құлас сұнық ақы яттық, алып қын адылық бін. Ақ өлігі арғы желік бін жедірзі. Тоғыз құлас сұнық өз құлақтық шарық көгаттық. Айдолы яды солым тіп сапсабысқын.
Сунаға қойаттық, алтын арқыз тұман бар дедірзім. Тоқлы сұнны қерім көрің аттық, алып мәкі тұман бар оқтем. Тоқсқаны бадыныр ұштан тоқлы сұнны қан бодыр қаттық, алып қысқын келінім бар оқтып сұлап тұрадыр. Я дедір ақ жарқын, құлы қысқа дабылзы естіліп тұрадыр. Анда тапса басқан қан кезі қан бодыра қатты. Алып қысқан анды қорқыстығы неме кізеп барып үшті боғысты болар дедірзім. Еркін кенжамай жолы, адың алып қын алты құлас сұныға қоятық жүршеткінді ұға қорқыстығы еме болған дедір. Мен кішігді бұл жерге әтеп берткін. Сының бөз қақсынға арын жула сықпан, сының бөз қақсыны кіліп бара жатқан дедірзім. Шырдың бөзі қақсынға ұлыға алып сықпан, шырдың бөзі қақсынға сығарға бара жатқан дедірзім. Аның соның мен ескебін сының бөз қақсыны тап пайлан чадырды. Ұға ұлыға алып болған жады. Ерткім қайдан бұл барды, қамағы қатты, қарағы оттығы дедірзі. Одырғынның олы қандан андырған. Әйшен болан шоғырты шердің қарет ұзағында. Пышақ бізі темір алтында. Әжем бабам жұртты шырның ғыре, тегір кеудешіде жат қалған кедір. Пышақ бізі темір сының алтында. Тегір жалбағы теңіз салай соғының ғазында. Темір қан бабалық бін, тебін арғы жәлік бін дедірзі. Алтымамын жаңады жам жоғыл, ат көдір біз. Темір қаны тады солым тәп тапса бысқан. Ше, анаңандар айны шектір. Әлгер төдірі түскеннер, сыбық-сабық түзіп, тоқтас парадарлар пазағаты пара жонасты ішіп парадарлар. Түн қаралы шеткінді, шоқтары тозылы бысқан алыптыдың көліктерінің. Үйде құлық сөл қотық шардың кестінді, қайын-жайын жатқылап қағаныр. Ары жон асқан кезі жарқының қарағына піріне дегбендір, анда тасып тұрыдар қан кезі. Ше орғызы маман, қай жылы мақшыл кезі, ертіп бодыр аз сирге сұғы жерге дейдір. Ағылым арт
жақтың жанын жазаттың. Апақай жақсылар оламоқпай астамақ соғы тұрғызыңар деп тапсап тұрдар хан кезі. Я, кедерлер өссімекшін қыз, анды айылынып, анды ебірініп, қатта бұқайын сықанар. Хан кезі тұрра қонып, бірін алты бен бас келіп, торға жазан чөзегіне шады бұсқан. Үссімекшін қыз ұлу тонны шаттып көдіріп, үстіне шорған едіп салы бұсқандар, қатта бұқайын сықанар. Тіген жазан жадғанымны истің оң зағында тұрғысқым, майланып қырны тонымны шая залғым, бас келіп, сөл қосы шарданға киредіні біскен, малынымды оламоқ бай астамақ сұл тұрғызыл тұрады. Қайзы апы жіле орылып, қайзы пұға жіле мұстып, қарық тартып шадырлар. Баяғы сорғы шайзан кезі еп ортады жерді қоларын азақтарын шайы түспеген жадыр. Қоларын тартылып азақтарын сілігініп, көскаң жіле тапсып шададыр. Тозып тоқарып барғанда тұр етсім, табын азағым тос, қимырын ағетсім, қолым көксім қос. Иптеп байланып, қырны тоным зар көрі анды бұзоу лүнжі қауын түктің құбы пырыс иптеп шатсағын болттыр. Шүзі шалбақта сосқыз, сағыларылы ар өпері тарбай тұрадыр, минзер қайдадар істедір тасы қарақтың көз тастап тұрадыр. Халықтар күліктер арасында түн қаразын тұтқым, қалын ойғы қапқан. Нельзя ступать. Ага.